Қарағанды облысы жауынгерлік достастық 2017 ТМД елдерін әуе шабуылдарына қорғау. Осы мақсатта Қазақстан, Ресей және Тәжікстан елдерінің әскери полигонында жауынгерлік достастық 2017 бірлескен әскери оқу жаттығу өтіп жатыр. Қатысушы сарбаздарға қойылған басты талап шартты қарсыластың әуеден зымыранмен атқылаған соққыларына тойтарыс беру. Сол үшін Қазақстанның Сарышаған, Ресейдің Ашулук, Тәжікстанның Харбо-Майдан және Чорух-Дарон полигондарындағы жауынгерлер бірлесіп, ТМД аумағының кеңістігін қорғауға бағытталған дайындықтарын пысықтады. Оқу жаттығу барысында еліміздің әскери әуе күштері шағын, орташа және үлкен қашықтықта басқарылатын зымырандар, сондай-ақ әртүрлі калибрлі авиациялық бомбалар мен басқарылмайтын зымырандарды кеңінен қолданды. Шараға негізінен еліміздің жас жауынгерлері қатысып жатыр. Бұл олардың кәсіби шеберліктерін шыңдауға мол мүмкіндік береді, дейді сала мамандары. Айта кетейік, жауынгерлік достастық 2017 оқу жаттығуы 22 қыркүйекке дейін жалғасады. Оған Армения, Беларусь, Қазақстан, Қырғызстан, Ресей және Тәжікстан елдерінен 2000-нан астам әскери қызметкер қатысады.